Құрметті Серік Нығметұлы, әріптестер, мемлекеттік бюджетінің атқарылуының негізгі қорытындылары туралы баяндауға рұқсат етіңіздер. 12 жылдың 9 айында мемлекеттік бюджетке 9 триллион 568 миллиард теңге, немесе жоспардың 95,5% түсті. Республика бюджетке 3 триллион 832 миллиард теңге түсті, немесе 94,2% 10%. Оның ішінде салық түсімдері 2 триллион 104 миллиард теңге, немесе 88,3%. Салықтық емес түсімдер 223 миллиард теңге, немесе 112%. Негізгі капитал сатудан түскен түсімдер 1 миллиард теңге, немесе 32,4%. Және трансфертер түсімдері 1 триллион 480 миллиард теңге, немесе 101,1% түсті. Республика бюджетке 279 миллиард теңге салықтар түгел түскен жоқ. Негізінен корпоративтік табыс салығы бойынша 77,7%, ішкі өндіріс тауарларына қосылған құн салығы бойынша 67,1%, және табиғи ресурстарды пайдаланғаны үшін түсімдер бойынша 88,5% жоспарды толық орындамау себебінен болып отыр. Корпоративтік табыс салығы бойынша жоспардың орындалмауына өндіру, қайта өңдеу және ілеспе салаларда минералдық шикізатқа әлемдік бағалар мен нақты көлемдерінің индекстерін төмендету нәтижесінде мұнай емес сектордың жалпы қосылған құнын өсуін 11-ші жылға жоспарда көзделген 31,1% орнына 15,9%-ға дейін төмендеу әсер етті. Нәтижесінде аванстық төлемдер 2011 жылға қарағанда 12 жылы 124 миллиард теңгеге азайтылды. Оның ішінде 11 тау-кен компаниялы бойынша 68 миллиард теңгеге, немесе 36,9%-ға азайтылды. Нәтиже ретінде алдағы төлемдер есебінен есепке алуға, немесе 12-ші жылы қайтарылуға жататын 11-ші жылғы 92,6 миллиард теңгеге ұсынылған декларациялардың азайтуға негізгі есептеулерді Қаршағанақ Петролиум Оперейтинг 82,1 миллиард теңге мердігер компаниялар жүрген болатын. Өткені реттеу туралы келесінің ережелеріне сәйкес тіркелген активтердің амортизациясын 2 есе нормасын қолдану нәтижесінде 10-ші жылмен салыстырғанда 11-ші жылы шегерімдер 2 есеге ұлғайтылды. Бұдан басқа Қаршағанақ Петролиум Оперейтинг қатысу үлесін сату бойынша жүргізген мәміленің нәтижесінде жаңадан құрылған өнімді бөлу туралы түпкілікті келісімдегі үлесті басқару компаниясы салық кодексіне сәйкес 12 жылы аванстық төлемдерді төлеуден босатылады. Нәтижесінде жете түспеу сомасы шамамен 90 миллиард теңгені құрайтын болады. Ішкі өндіріс тауарларына қосылған құн салығы түсімнің төмендеуі бюджеттен қосылған құн салығын қайтарудан өсуіне байланысты. Өткен жылдың ұқсас кезеңіндегі қайтару сомасын салыстырғанда өсу қарқыны 168,6% құрады. Қосылған құн салығы өтеу сомасының ұлғаюы 12 жылғы 21 мамырда Қазақстан Республикасы үкімет Қазақстан Республикасының мұнай және газ министрлігі және Қашаған жобасына қатысушылары қол қойған. Реттеу туралы келісімге оған сәйкес 12 жылдың аяғына дейін 9-11 жылғы 3,90-дағы кезеңде 107 миллиард теңге мөлшерінде қайтаруға жататын жалпы сомасы 191 миллиард теңгеден қосылған құн салығы келісімге көрсетілген кестесі сәйкес қайтарылатын болады. Және республикалық мониторингде тұрған кәсіп орындар бойынша қосылған құн салығы қайтару сомасын 28 миллиард теңгеге ұлғаюына байланысты. Бұл ретте ағымдағы жылғы 9 айда импортқа қосылған құн салығы 514 миллиард теңге сомасында түскен атап өту керек.
Бұл жоспардан 1,3 миллиард теңгеге көп. Жылдың қорындылары бойынша импортқа қосылған құн салығы түсімі 17,3 миллиард теңгеге, және халықаралық сауда сатқа салықтар 15,6 миллиард теңгеге. Импорт көлемінің ұлғаю есебінен жоспарды артығымен орындау күтіліп отырғанын атап өткен жөн. Осылай 12 жылғы қаңтар-шілдеде өткен жылғы ұқсас кезеңмен салыстырғанда импорттың өсуі бекітілген бюджетке есептеулерде қабылданған 15,6 пайызға қарағанда 25,1 пайызды құрады. Табиғи ресурстарды пайдалындан түскен түсімдер бойынша азаю минералдық шикізатқа әлемдік бағаның төмендеуімен және өндіру көлемінің төмендеуімен түсіндіріледі. Осылай 11 жылдан 1-ші жарты жылдығымен салыстырғанда 12 жылдан 8 айында баға уран бойынша 19,1 пайызға, мыс 19,7 пайызға, алюминий 27,2 пайызға, қорғасын 26,6 пайызға және марш бойынша 21,1 пайызға төмендеді. Салықтық емес түсімдер 20,8 миллиард теңгеге көбінесе 13,5 миллиард теңге сомасында жоспарланбаған айыппұлдар, 3,8 миллиард теңге сомасында сот шешімі бойынша тіркелмеген мүлікті сатудан түскен түсімдер есебінен артығымен орындалды. Түсімдер жоспарының орындалмауымен қалыптасқан жағдайы ескере отырып, жылдың аяғына дейін республикалық бюджетке түсімдер 4,854 миллиард теңгеге, немесе 92,7 пайызға орындалатын болады. Осыған байланысты макроэкономикалық параметрлі нақталауды ескере отырып, қаржы министрлігі қазіргі уақытта республикалық бюджетті нақтылау бойынша заң жобасын енгізді. Оның шеңберінде республикалық бюджеттің түсімдер жоспарын шамамен 382 миллиард теңге қысқартуды ұсынады. Бересе туралы. Кеңейтілген үкімет отырысында айтылған мемлекет басшысының тапсырмасын орындау үшін қаржы министрлігі бересені қысқарту бойынша шаралар кешенін қабылдауда. Олардың нәтижесінде жылдың басымен салыстырғанда 224 миллиард теңге бересі сомасы 136,7 миллиард теңгеге, немесе 61 пайызға азайтылды. Және 87,5 миллиард теңгені құрады. Ұлттық қордың активтері 2010 жылғы 1 қазандағы жағдай бойынша 9,335 миллиард теңгені құрады. 12 жылдың 9 айында ұлттық қор 1,726 миллиард теңгеге толықтырылды. Оның ішінде 110 миллиард теңге инвестициялық кіріс болып табылады. Мемлекеттік бюджеттің шығыстары есепті кезеңде 4,910 миллиард теңгені, немесе жоспардың 96,1 пайызын құрады. Республикалық бюджеттен бюджеттік бағдарламаларды қаржыландыруға 4,292 миллиард теңге, немесе жоспарға 98 пайызы бөлінді. Республикалық бюджеттің іс жүзінде атқарылуын жоспардан арта қалу 88,9 миллиард теңгені құрады. 12 жылдың 9 айында республикалық бюджеттен өңірлерге 654 миллиард теңге сомаға нысаналы трансферттер бөлінген болатын. Оның 595,9 миллиард теңгесі, немесе 91,1 пайызы игерілді. Есепті кезең қорытындылары бойынша нысаналы трансферт қаражаттарын игеру бойынша артта қалу жергілікті деңгейде 58,5 миллиард теңгені құрады. Республика бюджет қаражатын игеруге байланысты жағдайды ескере отырып, бюджеттік бағдарламалар әкімшілеріне және тиісінше жергілікті атқару органдарына міндеттемелер қабылдау бойынша тиісті шаралар қолдауды және бюджет қаражатын игеру бойынша жұмысты күшейтуді тапсыру қажет деп санаймын. Бюджеттік тәртіпті күшейту және нысаналы трансферттердің жүйелі игерілмеуін жою мақсатында бюджеттің атқарылу және оған кассалық қызмет көрсету ережесіне бұрын алынған нысаналы трансферттер игерілген жағдайда ғана нысаналы трансферттерді қаржыландыруға қаражат аудару бөлігінде толықтырулар енгізу бойынша мәселе қаралып отыр.
мемлекеттік бюджет тапшылығы 9 айдың қорындысы бойынша 341 миллиард теңге сомасында қалыптасты. Республика бюджет бойынша тапшылық 459 миллиард теңгені құрады. Он толықтыруға ішкі қаржыландыру есебінен 441 миллиард теңге және сыртқы қаржыландыру есебінен 17,8 миллиард теңге бағытталды. Тұжырында келе қаржылық бақылау қорындылары бұл тоқталып етуге рұқсат етіңіздер. Осылай 12 жылдың айында 831 бақылау үш шарасы өткізілді. Бақылау үш шараларының қорындысы бойынша нақты ескертулер мен ұсынымдарды дайындау нәтижесінде бақылау объектілерін нұсқамаларының орындалуы олардың жалпы санынан 95,7% құрады. Құқық қорғау органдарына процессуалдық шешім қабылдау үшін 733 бақылау материалды жіберілді. Жіберілген бұзушылықтары үшін тексерілген бақылау объектілерін 4137 қызметкері тәртіп жауапкершілікке тартылды. Бюджет заңнамасын және мемлекеттік сатып алу туралы заңнаманы бұзушылықтарға жол бергендері үшін 676 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл ретте салынған айыппұлдардың жалпы сомасы 81,8 миллиард теңгені құрады, олардың ішінде 54 миллион теңгені құрады, олардың ішінде 54 миллион теңге бюджетке түсті.